Армысыздар, құрметті аудандық мәдениет үйінің әлеуметтік желісіне тіркелуші жерлестер мен ауған соғысының ардагерлері. Ақпан айының 15 күні кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 32 жыл толады. Жылдар өтіп жатыр. Біз көптеген жағдайлар мен фактілерді естен шығармай, сол кездегі кеңес әскерлерінің ерлігі мен өздерінің әскери міндеттерін қалтқысыз орындаған жауынгерлерді әрқашан құрмет тұтамыз. Қазақстаннан 22 мың әскери қызметкерлер Ауғанстан соғысына қатысып, олардың 700-ден астамы ауған жерінде қайтыс болды. Олар салтанатты түрде отан алдында берген антты қасық қаны қалғанша қалтқысыз орындады. Уақыт алмаса да ұрпақтар өзгереді, бірақ отанға деген сүйіспеншілік, қажырлық, ерлік, жауынгерлік рухымыз өзгеріссіз қалады. Бүгінгі таңда ауған соғысының ардагерлері бейбіт өмірді еліміздің әр саласында, ел экономикасын дамытуда еңбек етуде. Мерекелеріңіз құтты болсын, ауған соғысының ардагерлері. Мерекелік құттықтау сөз ауған соғыс ардагерлер кеңесінің төрағасы Қойшыманов Өмірсерік Төлегенұлына беріледі. Ардақты ағайын, құрметті бауыр қарындастар, осыдан 32 жыл бұрын кеңес әскерінің соңғы жауынгері өз миссияларын орындап ауған жерінен шыққан болатын. Содан бері міне 32 жыл өтіпті. Сіздерді сол мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық тілеймін, бастарыңызға амандық тілеймін. Бала-шағаларыңыздың қызығын көріңіздер. Заманымыз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Мынау Қазақстанымыздың гүлденуіне жастарымыз жалындап өсіп келе жатыр. Сол жастарымызға үлкен табыс тілеймін. Дендері сау болсын, бастары аман болсын. Қазақстан Республикамыздың іші ырыс, сырты тыныш болсын. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Келесі кезекте ауған соғысы ардагерлеріне арналған аудандық мәдениет үйінің қашықтықтан берілетін шағын мерекелік құттықтауларын қабыл алыңыздар. Спит устав от тревог, небольшой городок, только свет в том окне, где не спится лишь мне. Завтра я ухожу, честно выполнив долг. Завтра я навсегда покидаю свой полк. Поутру на плацу крайний раз постою, хоть гражданский уже, но в военном строю. И, пожав мне ладонь, боевой наш комбат тихо скажет спасибо за службу, солдат. До свидания, полк, боевые друзья, и огнем опаленная юность моя, и не даст позабыть все, что было война, и слезами блестят на груди ордена. До свидания, комбат, не грусти, старшина, пусть тебя грязной лапой не тронет война. Ты берег нас как мог, и твоей нет вины, что не все возвратятся с войны, пацаны. А в горах тишина, просто горы молчат. Сколько их здесь легло, самых лучших ребят. Сколько их с этих гор не вернулось назад. И над нами, как птицы, их души кружат. До свидания, полк, боевые друзья, и огнем опаленная юность моя, и не даст позабыть все, что была война,
и слезами блестят на груди ордена. До свидания, полк, боевые друзья, и огнем опаленная юность моя, и не даст позабыть все, что было война, и слезами блестят на груди ордена, и не даст позабыть все, что было война, и слезами блестят на груди ордена. Қанды көйлек қаймақ бас қаруластарым, от жалынды бір басқан тағдырластарым, бөтен елде дұшпанға басын үймеген, бармысыңдар бұл күнде бауырластарым. Ауғандағы соғыстың куәгерлері, ерліктерің өлшеусіз мына әлемдегі, ұлт намысын өзгелді биік ұстаған, қайсар елдің қаһарман қыран ерлері. Қарсы жүзер өмірдің толқындарына, сендерсіңдер жау жүрек нар толғалыда, қыршын кетіп қаншама майдандастарым, айналды рашат елдің жан құрбанына. Ауғандағы соғыстың куәгерлері, ерліктерің өлшеусіз мына әлемдегі, ұлт намысын өзгелді биік ұстаған, қайсар елдің қаһарман қыран ерлері. Қаратауында төскөрлегендер, сендерсіңдер дұшпанға дес бермегендер, батырлардың ұрпағы айбына асқан, сүрінбеген тағдырдың көш керуенінде. Ауғандағы соғыстың куәгерлері, ерліктерің өлшеусіз мына әлемдегі, ұлт намысын өзгелді биік ұстаған, қайсар елдің қаһарман қыран ерлері. Ауғандағы соғыстың куәгерлері, ерліктерің өлшеусіз мына әлемдегі, ұлт намысын өзгелді биік ұстаған, қайсар елдің қаһарман қыран ерлері. Қайсар елдің қаһарман
қыран ерлері. Я вспоминаю утренний Кабул, все необычно в маленькой столице, и сумрак гор, и хрупкий голос птицы, и в пыли просыпающийся гул. Я вспоминаю утренний Кабул, его прохлады и его контрасты, и вновь шепчу я сквозь разлуку: здравствуй, прости, что на покой твой присягну. Афганистан живет в моей душе, и слышится бессонными ночами стихи поэта в небе и печали, и выстрелы на дальнем рубеже. Я помню тот попутный самолет, в котором мы летели над горами, и среди нас один был ночью ранен, но все шутил, до свадьбы заживет. Все заживет, страна излечит раны, всему свой срок, а может в этом суть, и потому уходят позарано отряд друзей в небезопасный путь. Афганистан живет в моей душе, и слышится бессонными ночами стихи поэта в небе и печали, и выстрелы на дальнем рубеже. Как много дней промчалось с той поры, как много слов и встреч перезабылось. Судьба моя, ты окажи мне милость, дай мне побыть у той святой горы, где завершится наш последний бой. Последний враг ничком на землю ляжет, чья-то мать слова простые скажет, и те слова услышим мы с тобой. Афганистан болит в моей душе, и всех, кого я встретил и не встретил, пусть будут долго жить на этом свете, как тишина на дальнем рубеже. Афганистан болит в моей душе, и всех, кого я встретил и не встретил, пусть будут долго жить на этом свете, как тишина на дальнем